4-ші наурыз күні Шұғыла шағын ауданында қайғылы оқиға болды. 38 жастағы қала тұрғыны өз-өзіне қол жұмсаған. 102 сым тетігіне сағат кешкі 5-тер шамасында қоңырау шалған көршілері оқудан келген баланың үйіне кіре алмай жатқанын хабарлаған. Оқиға басына келген тәртіп сақшылары үй егесінің мәйітін анықтады. Ол алдымен тамырын кесіп, кейін өз-өзін еске асып қойыпты. Учаскелік инспектордың айтуынша, бұл үйді азаматтық некеде тұрған отбасы жалдап тұрған. Қазір орын алған оқиға бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Айбергенов көшесінің бойындағы көп қабатты үйге көмекке жергілікті полиция қызметкерлері шақыртылды. Нөмірі 5-ші үйдің 5-ші қабатында пәтер жалдап тұратын жастар тұрғындардың тыныштығын бұзған. Тиылмайтын шудан шаршаған жергілікті тұрғын ескерту жасауға келгенде, оны мойынсынбаған жастар ұялы телефонға түсірген екен. Сен біреудің үйіне келіп, сен біреудің тыныштығын бұзыватсың. Білесің ба? Сен еще айтасың, мен бұл үйде тұрмай. Бұл үйде тұрмасаң, өмірден кейін не жүрсің сен бе ақша? Соны айтшы. Қонаққа не келсең, тыныш отырмайсың ба? Где тыныш отырдың? В прошлый раз вам же сказали, ребята, Боб-то махал хорошо, шуламаемыз, угомонились вроде. Бір апта от силы, брат так. Опять два месяца мозги парят. Каждый день одно и то же. Вообще, нашим брюдек тұрасы департаментта отырат бұксы. Мені издеваться етіп, камераға түсіріп, мен бар ғой, я, мына бала бар ғой, мен баламнан кішкентай бала сізде. Не істедің сен? Осы сен камераға түсіп, айсыншы, барып. Мені бар ғой, я, мен мана баламнан кішкентай бала, мен издеваться етінен. Болды, балдар, хватит. Баба чай. Тәртіп сақшылары келгенде ғана жігіттер көршісінен кешірім сұрады. Оған дейін дөрекілік көрсеткен. Тұрғындар бұл жағдай алғашқы көрініс емес дейді. Болды, қоямыз, болды, шунған болмайды деп, жаңын жалпат 7-8 адам еді ол кезде де. Қазір апет заходим, 7 человек, га-га-га, гу-гу-гу, бір-бірімен разговорлайтын бай. На кісі ұқтаймайым деп, уже третий раз она мне жалуется, я говорю, давай, Асыл, потерпи, я хозяина телефон найду. Қазір телефон хозяина нашли, звоним, он отвечает, что хотите, то делайте. Суточный квартира был, да? Суточный, аймай, берет, ну, семейный лад, турат надо. Ну, пустить можно же, бір парочка семейный лад, шкенде балдармен. Ну, что это, 7 человек. А дед адам кесе не болад бы жүр? Вот женщина уже не первый раз жалуется. Қай жоғыз бұл есіп жүргін? А? Вот два месяца назад вызывали, также 102 приезжали. Также вызывали. Тогда хошмахал, где басылған тұрмыз. Но сейчас терпение уже у человека лопнуло. Сколько можно это? Оқиға басына келген жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары тұрғындардан арыз шағымды алып, шара көру үшін учаскелік инспекторға тапсырды. Енді студент жігіттер түн тыныштығын бұзғаны үшін әкімшілік айыппұл төлеуі әбден мүмкін. Байдыбек даңғылының бойында шақыртуға асыққан жедел жәрдем бригадасының арнайы автокөлігі жол көлік апатына ұшырады. Ақ халаттылар мінген көлік Toyota Corolla автокөлігімен соқтығысады. Көргендердің айтуынша, Жапон автокөлігінің жүргізушісі жарақаттанған, ал екінші автокөліктің жүргізушісі оқиғаны түсіндіріп беруге тырысты. Жолға шыққан машина ұзақта келе жатқан 5-6 машина. Біраз жерге кеп қалған, қанша метр жүрген. Түсінбей қалды, астыңды көрді машина. Қатты келеді ме? Ана мәшін осы торын басқан емес қой, торынды пұт жоқ қой. Қалай келді, солай ұрған ғой. Адамдар жарақатталмады ма? Іште адам бар ма сіздерде? Өз өттенге жатқанда? Жоқ, біз қабыр жатқанбыз. А, енді бара тұрмаңыздар өзі? Біз бағанбыз қабыр. Олы өлді бір өзі. Нәрін істемей жоқ, бірақ белім ауырып тұр, білмей ма? Скорый шақырды ақ кетті. Қанша адам кетті больницаға қазір? Өзір өлді, бірақ адам болды. Камри негесі, неге кетті ма? Карула негесі? Қыз ғой. Қанша кетті? Бірақ шер қанаған, жарылған істемей жоқ. Бәрін ағы жоқ. Бір торын басқан емес ол, қалай келді спорт, солай келді артық болды.
болсын.